саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы веб технологиялар негіздері. Дәрістің жоспары интернет тарихы, www дүниежүзілік өрмек, гипермәтін, гиперсілтеме, мультимедия, http гипермәтінді беру қаттамасы, 4-ші ақпараттық ресурстар көрсеткіші, 5-ші ftp файлдарды тасымалдау қаттамасы. Интернет желісі, жалпы интернет сөзі бұл бүкіл әлемдік компьютерлік желі дегенді білдіреді. Қазіргі уақытта интернет бірнеше қызметтерді атқарады. Электрондық пошта, бүкіл әлемдік өрмек, интернет реле чат, нақты уақыт режимінде бірнеше адамдардың тікелей бір-бірімен араласуы, берілген мезетте интернетке қосылған адамның желідегі IP адресін іздеуге арналған қызмет, файлдарды тасымалдау қызметі, телеконференция қызметі. World Wide Web дүниежүзілік өрмек деп атайды, кейде қысқа түрде веб деп те атайды. Бұның негізгі қызметі қажетті ақпаратты іздеу, жинастыру және оны экранға шығаруды ұйымдастыру. Оның экранда көрсетілетіні мәліметтер, графиктер және тағы басқалар. Келесі термин, келесі элемент немесе веб технологияда кездесетін ол браузер. Браузер веб шолушы дейді немесе, яғни веб-сайттарды көретін, веб-беттерге сұранышы сайтын, оларды өңдейтін, шығаратын және бір беттен екіншіге көшіретін бағдарламалық жабдық. Төменде тұрған сол браузерлердің белгішелері. Mozilla, Chrome, Opera, Internet Explorer. Гипермәтін келесі және гипермәтін және гипермедия. World Wide Web-тегі ақпарат құжат түрінде көрсетеді. Олардың әрқайсысы ішкі сілтемелерді және осы немесе басқа серверде сақталынатын құжаттарға сілтемелерді қамтиды. HTTP қаттамасы. Бұл қаттама гипермәтінді беру қаттамасы. Веб браузермен, веб серверлермен араласуының негізі болып табылады. Ол браузермен серверді программалық қосу үшін қолданылады. Келесі сұрақ ақпараттық ресурстар көрсеткіші, немесе URL деп атайды. Universal Resource Locator дейді. Көптеген интернет қызметтеріне ену адрес схемасы көмегімен жүзеге асады. Сол арқылы қызықтыратын құжатты тез табуға болады. Әр қызмет типінің адрес форматы болады. Төменде мына жерде мысал келтіріліп тұр. Қаттама жазылады, қос нүкте, көлденең екі таяқша, интернет адресі, жол, сосын файлдың атауы түрінде жазылады. Беріледі түрінде мына URL. Жалпы URL дегеніміз. Мысал келтіріліп тұр. Мысалы HTTP, HTTP, www. Microsoft.com, Windows, Index, HTML. Келесі сұрақ FTP файлдарды тасымалдау қаттамасы. FTP файлдарды тасымалдау қаттамасы интернет серверінде файлдар түрінде сақтаулы құжаттар көп. Оларды қабылдап экранға шақыру үшін FTP атаулы қызметші қаттамасы пайдаланылады. Файл трансфер протокол деген сөз. Келесі термин веб-технологиядағы, немесе веб-технологияның құраушыларының бірі деп айтсақ та болады веб-бет. Веб-бет бұл веб-браузер көмегімен қолжетімді болатын бүкіл дүниежүзілік өрмектің ақпараттық ресурсы немесе құжаты. Веб-беттер әдетте HTML белгілеу тілінде жасалады және басқа беттерге тез көшіретін гиперсілтемелерден тұрады. Веб-беттегі ақпарат әр түрлі формаларда берілуі мүмкін. Мәтін түрінде, статикалық және анимациялық графикалық суреттер түрінде, аудио, видео. Веб-беттің ақпараттық мазмұны әдетте контент деп аталады. Жалпы тақырыппен және дизайнмен, сонымен қатар бір-бірімен сілтемелер арқылы байланысқан және әдетте бір серверде орналасқан бірнеше веб-беттер веб-сайтты құрайды. Веб-беттер қандай болады? Веб-беттердің негізінен екі түрі болады.
статикалық, динамикалық. Статикалық дегеніміз, бұл серверде дайын файлдар түрінде сақталады. HTML, HTML деген кеңейтімен осындай файлдар түрінде сақталады. Басқаша айтқанда, бұл беттер, мұны төменде тұрған қосымшалар, веб технологияларды жасау қосымшалары, HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL деген. Міне осы қосымшалардың бірінші тұрған, яғни HTML, CSS пен технологиясымен жасалатын беттер статикалық беттер деп аталады. Яғни басқаша айтқанда, кері байланыс болмайды бұнда. Кері байланыс болмайды. Ал динамикалық келесі түрі динамикалық веб беттер серверде толық немесе дербес түрінде сұраныс кезінде жасалады. Яғни деректер қорынан ақпаратты таңдайды. Бұл файлдардың немесе кеңейтімдері HTML, ASP, PL, PHP деген түрде болады. Яғни динамикалық веб беттер JavaScript, PHP, MySQL қосымшаларының көмегімен жасалатын веб беттер. Кәрмен қарай HTML, XML, XHTML тілдері туралы. Бұл жерде жалпы эволюциясы берілген, даму тарихы көрсетілген бұл суретте. Сонымен қысқаша бүгін дәріс тезисі осындай, бақылау сұрақтарына жауап бересіздер мынадай. Және де төменде тұрған сілтеме, осы сілтемеде бүгінгі дәрістің бүкіл толық нұсқасы берілген. Осы сілтеме арқылы сіздер дәрістің толық нұсқасын көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет.